Қайырлы күн, құрметті білім алушылар. Бүгін біз сіздермен 8 сыныпта қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша бірінші сабақ мен армандайтын мектеп тақырыбында сабағымызды өтетін боламыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты мәтін тақырыбы тірек сөздер, иллюстрациялар арқылы көтерілетін мәселені болжау. Екінші мақсатымыз болжалдық сан есімді жазба, ауызша жұмыстарда орынды қолдану. Кіріспе бөлім жаңа материалды ұсыну кезеңінде тыңдалмалды тапсырманы орындаймыз. Білім алушылар, инновация сөзін қалай түсінесіздер? Қазіргі таңда қандай салалар инновацияны қажет етеді? Үздік деп танылған инновациялық жобаларға грант бөлінді. Қандай мақсатта? Инновациялық жобалардың мемлекет үшін, халық үшін пайдасы қандай? Міне, осы сұрақтарға жауап беріп көріңіздерші. Мына сілтеме арқылы қосымша қарауларыңызға болады. Экранға назар аударыңыздар. Түрлі саладағы 26 қазақстандық инновациялық жоба көрмеге ұсынылды. Олардың дені Экспо 2017-ге іріктелінген. Отандық мамандардың өнер табысы жаңа дәуірдің аккумуляторлық батареясы да солардың қатарында. Өзге батареялармен салыстырғанда 10 есе ұзақ жұмыс істейтін құрал көлемі жағынан да әлдеқайда шағын дейді жоба авторлары. Бағасы да тиімді. Өйткені құралды жасауда қажетті қоры жеткілікті күкірт пайдаланылады. Батареяны қолдану аясы кең. Баламалы энергия көздерін сақтау үшін мобильді құралғыларда әрі ноутбуктар мен электромобильдерде қолдануға болмақ. Наш аккумулятор обладает высокой емкостью. Аккумуляторымыздың сыйымдылығы жоғары. Тағы бір артықшылығы металдық литийдің қолданылуында. Осының арқасында құрылғының экологияға зияны тимейді әрі өрт қаупі үшін алаңдамауға болады. Алдағы уақытта жоба авторлары қарқынды өндіріске көшуді жоспарлауда. Жобаны ел үкіметі мен дүниежүзілік банк қолдап отыр. Барлығы елімізде жалпы құны 12 миллиард теңгеден астам инновациялық грантқа 328 жоба ие болды. Инновациялар, энергетика, ақпараттық, коммуникациялық технологиялар және агроөнеркәсіп кешеніндегі қайта өңдеу мәселесі елордада өткен 11-ші инновациялық конгресс барысында талқыланды. Халықаралық сарапшылар Қазақстанның жасыл технологияларды дамытудағы талпынысын жоғары бағалап отыр. Біз бұған дейін жоғары көмірсутекті экономикаға көңіл бөлген болатынбыз. Алайда қазір мұның дұрыс шешім болмағанына көз жеткізіп отырмыз. Қазіргі заманда мұнайсыз дәуірге дайындалуымыз қажет. Сондықтан аз көмірсутекті экономикалық жобаларды жасауға бет бұрған жөн. Қазақстанның осы бағытқа инновация салып, болашақты ойлайтындығы қуантады. Қазіргі таңда елімізде цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы әзірленуде. Ол ел экономикасының инновациялық жүйеге сапалы көшуіне мүмкіндік бермек. Бағдарламаның тағы бір көздегені ауылдар, аймақтар мен қалалар арасындағы цифрлық теңсіздікті жою. Яғни шалғай ауылдарда да көштен қалдырмай ғаламтормен қамту жоспарлануда. Осындай шағын жетістіктер арқылы еліміз біртіндеп инновациялық рельске көшпек дейді жиынға қатысушылар. Құрметті білім алушылар, келесі кезекте тәжірибелік кезеңнің негізгі бөлімі. Бірінші тапсырма. Тыңдалым тапсырмасы. Бейне материалда көрген мәліметтерді өз жауаптарымен салыстырыңдар. Оқушылар өз болжамдарымен сәйкес келген жауаптардың санын анықтайды. Бейнебаяннан өз жауаптарымен сәйкес келген ақпаратты және 3-4 негізгі ақпаратты дәптерлеріне жазып алады. Білім алушылар, бүгінгі әдеби тілдік норма мақсаты бойынша бүгінгі тақырыбымыз болжалдық сан есім. Болжалдық сан есім заттың санын дәл білдірмей, шамамен болжалдап көрсетеді де, қанша, неше, қай шамалы, қаншадан деген сұрақтарға жауап береді. Жасалу жолдары. Даған, деген, таған, теген деген жұрнақтар арқылы жасалады. Мысалы, ондаған, жүздеген, мыңдаған. Дап, деп, тап, теп, лап, леп жұрнақтар арқылы жасалады. Ондап, мыңдап,
жүздеп, тағы басқа. Дай, дей, тай, тей жұрнақтар арқылы да жасалады. 6 сағаттай, 10 шақырымдай. Келесі шақты, астам, таман, тарта, жуық сөздер арқылы да жасалады екен. Мысалы, 10 шақты, 10-нан астам, 10-ға таман, 10-ға тарта, тағы басқа. Екінші тапсырма. Білім алушылар, оқулықтарыңдағы суретке назар аударыңдар. Бұл қандай мектеп? Оны жаңашыл мектеп деп атауға бола ма? Сенің ойыңша инновациялық мектеп қандай болу керек? Сенің мектебің қандай? Болжалдық сан есімдерді қатыстырып, сипаттама мәтінін жаз. Мәтін жазылғаннан соң қалыптастырушы бағалау 2 жұлдыз 1 тілек әдісі арқылы жасалады. Бүгінгі біздің сабағымыздың өзін-өзі бағалау және рефлексия кезеңінде 3-2-1 әдісі арқылы 3 жаңа ақпарат, бүгінгі сабағымыздағы 2 кездескен қиыншылық және 1 ұнаған аспектіні жазатын боламыз. Үйге тапсырма. Білім алушылар инновация дамудың кепіл тақырыбында эссе жазады. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.